Австрияның Грац қаласында бірнеше адамның өмірін қиған жол оқиғасы болды. Қала көшелерінде аса жоғары жылдамдықпен жүрген көлік жүргізушісі жол бойындағы жаяу жүргіншілерді қағып кеткен. Үш адам сол жерде мерт болып, 34 Австрия азаматы жарақат алды. Дәрігерлер 6 адамның ауыр халде жатқанын хабарлайды. Жергілікті тәртіп сақшыларының хабарлауынша 26 жастағы жүргізуші мұнымен тоқтамаған, көлігінен шыға берген ол аялдамада тұрған адамдарға пышақ алып жүгіріпті. Күдікті қазір қамауда отыр, алдын ала болжам бойынша жігіт жүйке ауруына шалдыққан болуы мүмкін. Біз алаңда серуендеп жүрген, біз қара түсті көліктің жоғарғы жылдамдықпен жүйткіп келе жатқанын көрдік. Қас қағым сәтте жолда адамдар жатты. Жүргізуші көлігінен шығып, жан-жаққа қашқандарды қуып жүріп, пышақ жұмсады. Оқиға болған жерге 4 тікұшақ пен 60 жедел жәрдем көлігі барған. Бүгін Грац қаласында мыңдаған халық қаза тапқандарды еске алу үшін шеруге шықты. Жиылған жұрт сол жерге гүл қойып, шіркеуде дұға оқыды.